Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннен айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Шахтинск қаласында 4 кәсіпорын жұмыскерлерінің айлықтарын көтеруді жоспарлап отыр. Бұл бастама облыс әкімінің Шахтинск қаласына барған іссапарында айтылды. Қарағанды облысында соңғы 28 жыл ішінде 5000-нан астам адам спирт вирусын жұқтырған. Мамандар жыл өткен сайын аталмыш ауруға жастардың жиі шалдығатынын айтуда. Халықаралық адам құқы күніне орай қаламызда World Press Photo 2018 көрмесі өтті. Онда әлем фотожурналистерінің ең үздік жұмыстары көрермен назарына ұсынылды. Елбасының биылғы жолдауындағы жұмыскерлердің айлығын көтеру қажет деген тапсырмасын Скеп компаниясы да қолдады. Саран қаласындағы кәсіпорын бүгінде резеңке өндірісімен айналысады. Скеп жауапкершілігі шектеулі серіктестігі пойыз вагондар тіркемелерінің резеңкелерін және қажетті жабдықтарын дайындайды. Кәсіпорын 2009 жылдан бері қызмет атқарады, ал темір жол жабдықтарын 6 жылдан бері шығарып келеді. Зауыт басшысы жұмыскерлердің айлығы көтерілгенімен ешқандай қысқарту болмайтынын айтады. Шамамен 90-ның басында жұмыскерлердің айлығын көтереміз деп отырмыз. Атап айтқанда 5-7% айналасында жалақыға қосамыз. Бізде 50-дей адам жұмыс істейді. Орташа жалақы 80,000 теңгеден 110,000 теңгеге дейін. Зауытта негізінен резеңке бұйымдар жасалады. Атап айтқанда темір жолға және тау-кен өндірісіне қажетті құралдар. Сондай-ақ металды резеңкелер, резеңке маталар, резеңке техникалық материалдардан 60 түрлі өнім өндіріледі. Кәсіпорын толық автомат түрде қызмет атқарады. Галина Деревянко бұл компанияда 3 жылдан бері технолог болып еңбек етуде. Қызметкер елбасының жолдауындағы бастамаларды үлкен қуанышпен қабыл алғандығын айтады. Жалақыда, еңбек жағдайда бізде жақсы қалыптасқан. Кәсіпорында асхана, жуынатын бөлме бар. Шеберхана қажетті жабдықтармен жабдықталған. Біз сапалы өнім өндіріп, жұмыскерлердің айлығын да көтеріп жатырмыз. Зауыт басшыларының пікірінше, жалақы көтерілсе, жұмыскерлердің де материалдық жағдай жақсарады. Оған қоса жұмысқа деген құлшыныс пен еңбек қабілеттілігін арттырады. Жаңабек Нар, Айдын Жаққан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахтинск қаласында да 4-1 кәсіпорын жұмыскерлердің айлықтарын көтеруді жоспарлап отыр. Бұл бастама облыс әкімінің Шахтинск қаласына барған іссапарында айтылды. Соның бірі шұжық өндіретін Апрель Құлагер компаниясы. Апрель Құлагер жауапкершілігі шектеулі серіктестігі келесі жылдың наурыз айынан бастап жұмыскерлердің айлығын 10% көтермек. Сонымен қатар мекеме әкімшілігі дағдарыс кезінде өз еңбеккерлеріне сыйақы төлейді. Оның бәрін облыс әкімінің Шахтинск қаласына барғандағы іссапарында мәлім болды. Бүгінде компания жұмыскерлерінің орташа жалақысы 60,000 теңге мен 120,000 теңгенің айналасында, ал көктемнен бастап барлық маманның айлығы жоғарыламақ. Елбасының жолдауы аясында біз жұмыскерлердің айлығын 10% көтергелі отырмыз. Онда жұмыскерлердің бәрінің айлығы көтеріледі. Ол үшін келесі көктемге дейін қаржылық басқа да жағдайымызды реттеу керек. Қазіргі таңда компанияда 200-ге тарта адам бар. Кәсіпорында күніне 4 тонна өнім өңделіп шығарылады. Бұл өнімдер тұтынушылардың сұранысына орай өндіріледі, дейді мекеме басшысы. Бізде 80-ге тарта атаумен өнім өндіріледі. Халықтың сұранысына орай өнімдеріміздің құрамында басқа да қажеттіліктерді ескереміз. Біз әзірге негізінен облыс халқын қамтамасыз етіп отырмыз. Еске сала кетсек, елбасының жалақыны көтеру қажет деген бастамасын Қарағанды облысында 1000-ға тарта кәсіпорын қолдады. Сондай-ақ президенттің тапсырмасымен 1,300,000 адамның айлығы жоғарылауы тиіс. Оған қоса ең төменгі жалақы мөлшері еңбекақы мен экономиканың өсуіне тікелей байланысты болмақ. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында соңғы 28 жыл ішінде 5000-нан астам адам спид індетін жұқтырған. Мамандар жыл сайын бұл ауруға жастардың жиі шалдығатынын айтуда. Спидке шалдыққандардың 70%-ның жас мөлшері 20-дан 50-ге дейінгі аралықты құрап отыр. Өз статусымды біл тақырымда өткен отырыс облыстық спид орталығында ұйымдастырылды. Мамандар ВИЧ-инфекциясы эпидемиясының қарқынын тежеудің жалғыз жолы белсенді алдын алу жұмыстарын жүргізу екендігін айтады. Қарағанды облыста 1990 жылдан бастап ғасыр індетімен 5300 адам тіркелген. Дертке тап болғандар 20 мен 50-дің арасындағылар. Олардың 70% ауруды жыныстық қатынасқа түсу арқылы жұқтырған. Ағзада вирустың бар жоғын ерте анықтаған маңызды. Мұны
облыстық спитпен күреш және оның алдын алу орталығында жасырын түрде әрі тегін білуге болады. Иммун тапшылығы вирусымен өмір сүретін 9,4 миллионнан астам адам әлі де өз мәртебесін білмейді. Құпия тестілеуден өту проблема болып қалады. Көп адамдар өздерінің симптомдарын байқағаннан кейін барып тестілеуден өтеді. Бұл емделу немесе алдын алу үшін кедергі келтіріп жатады. Бүгінгі күні ахалатылар адамның иммун тапшылығы вирус инфекциясы туралы айтқан кеңестерге құлақ аспағандарда жетерлік дейді. Жұқтырылған иммун тапшылығы синдромның алдын алу және күрешуіндегі Қарағанды облыстық орталығы осы мәселен шешу үшін шаралар жасап келеді. Дәргерлер соңғы жылдары ауру жұқтырғандардың әлеуметтік портреті қатты өзгергендігін атап өтті. Қоғамда тәуекелдер тобы бойынша салысуға кеткен адамдардың көбінесе нашақорлардың стереотипі қалыптасқан. Қауіпті кеселмен сырқаттанатындардың әлеуметтік тобы да өзгерген. Бұрын көп жағдайда нашақорлар, қылмыскерлер, жезөкшелер VIH-SPID инфекцияларын жұқтырса, қазір олардың қатарынан әртүрлі қызметтегі тұлғалар анықталған. Сондай-ақ аяғы ауыр келіншектер де кездеседі. Егер оларды дұрыс ем қабылдаса, алдын алуға болады. Алдағы уақытта жетіспен күрес орталығы аталмыш дерттің алдын алу бойынша бір қатар шаралар өткізбек ниетте. Бір айдың көлемінде мамандар тегін тестілеуден өткізу, тренингтер, мектеп пен студенттерге арна флешмоб ұйымдастырып ашық есік күн өткізеді. Сондай-ақ сурет байқау да басталып кеткен, оған кез келген жастағы тұрғын қатыса алады. Айжарқын Сисен, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Халықаралық адам құқы күніне орай қаламызда World Press Photo 2018 көрмесі өтті. Онда әлем фото журналистерінің ең үздік жұмыстары көрермен назарына ұсынылды. Байқауға 125 мемлекет үміткерлерінен 73 мыңға жуық фото сурет іріктелініп алынған. Дәстүрлі шараға Қазақстандағы Нидерланд елшісі Дирк Ян Коп арнай келіп қатысты. Браконьерлерден құтқарылған мүйіз тұмсық, Занзибардағы әйел бейнесі, Ирактағы қашқын тұрғындар суреті. Осындай тарих пен тағдырды айқын бейнелейтін суреттер адамды бірден баурап алады. Жұмыстарының авторлары әлемнің әр түкпірінде жұмыс жасаған. WordPress байқауында қатысушылардың ең үздік таңдамалы жұмыстары қойылған. Көрме ұйымдастырушысы Анна Мэхр бұл байқаудың ерекшелігін айтып өтті. Көрмеде өткен жылы болған оқиғалар көрсетілді. Биылғы байқауға 4,5 мың фотосуретшінің 73 мыңға жуық жұмыстар жіберілді. Байқауға қатысушылардың екеуі қазақстандықтар. Женімпаздар қатарына 42 адам өтті. Ал женімпаздар анықтауда шешімді 17 әділ қазылар қабылдады. Олар суреттің сапасы мен көрсетілген тарихына баса мән береді. Маған ұнаған суреттің бірі Занзибардағы әйелдердің жүзуге үйреніп жатқан бейнесі. Мен мұны жаңа көзқарасқа өзгеріс үлгісі деп білемін. Жылдың фотосуреті 2018 байқауында Венесуэла фотосуретшісі Роналдо Шемиттің жұмысы үздік деп бағаланып, жеңімпаз атанды. Оның шығармасында Каракастағы үкіметке қарсы бұқаралық шеруге қатысқан, газ тұтқыш киіп жүгіріп бара жатқан ер адам бейнесі түсірілген. Көрмеде назарға алынатын ерекше суреттер жетерлік. Көрменің ашылу салтанатында Қазақстанның Нидерланд елшісі Дирк Ян Коп құттықтау сөз айтып, жылы лебізін жеткізді. Бұл байқаудың ашылуына қатысу мен үшін үлкен мәртебе. Көрме Қазақстанда үшінші рет ұйымдастырылып отыр. Бұл байқау әлемдегі фотожурналистиканың қалыптасуы мен оның дамуына ықпал етуде. Осы жылы 161 мың сурет үздік атанып отыр. Әлемдік деңгейдегі бұл жарыс 1955 жылы Амстердамда бастау алған. Содан бері бұл байқау фотосуретшілер арасындағы тартысты қыздыра түсті. Көрме әлемнің 45 елінде 100-ден астам қалада көрсетілді. Биылғы көрме Астана, Қарағанды, Алматы және Шымкент қаласында өтуде. Қарағандылықтар ерекше көрмені 16 қарашаға дейін тамашалай алады. Шолпан Амантай, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағандылық Сарға хоккей клубы сырт айдында өткізген ойында жеңіліс тапты. 12 қарашада Курган қаласында жергілікті Заурайлы командасымен бақ сынасып көрген жерлестеріміз сәтсіздікке ұшырады. Кездесу 3-2 есебімен айдын иелерінің пайдасына шешілді. Қос команда арасындағы кездесуде айдын иелері басым бола білді. Тіпті Заурайлы командасының ойыншылары алғаш болып есеп ашты. Соғылған шайбаны жауапсыз қалдырмауға тырысқан арқа жігіттері жойқын шабуылдар жасай бастады. Алайда бұл ойын тәсілі еш нәтиже бермеді. Кездесудің алғашқы кезеңі 1-0 есебімен аяқталды.
Ойын өте тартысты өтуде. Қарсылас команда өте мықты. Сонда да біз екі ұпай еншіледік. Ойынның екінші кезеңінде жерлестеріміз есепті теңестіріп үлгерді. Таблодағы көрсеткіш бірде бір. Алайда арқа жігіттерінің бұл қуанышын айдын иелері су сепкендей басты. Денис Сандера сарықа қақпасын екінші мәрте бағындырды. Бұл ойынға команда жақсы дайындықпен келді, бірақ қарсылас команда да осал емес. Нәтижелі ойын көрсетуге тырысамыз. Шешуші кезеңде сарықа ойыншылары белсенділік танытып, тікелей шабуылдар жасай бастады. Бірнеше мәрте Заур Әли қақпасына қауіп тудырса да жерлестеріміз есепті теңестіре алмады. Ал айдын иелері болса, ұтымды сәтті пайдаланып, кеншілер қақпасын үшінші мәрте бағындырып үлгерді. Есеп 3-1. Кездесудің аяқталар сәтінде арқа жігіттері күтпеген жерден таблодағы көрсеткішті 3-2-ге қысқартты. Бірақ жерлестерімізге бұл ойында жеңіс бұйырмады. Бәсекеде 3-2 есебімен Заур Әли командасы жеңіске жетті. Сарықа хоккей клубы келесі кездесуін 14 қарашада сырт айдында өткізеді. Жерлестеріміздің бұл жолғы қарсыласы Челмет клубы болмақ. Айдар Дәренұлы, Дастан Шанин, бірінші қарағанда телеарнасы. Жаңалықтарымыздың сонда хабарландыру. Қазақстан Республикасы Ұлттық экономика министрлігінің табиғи монополияларды реттеу, бәсекелестікті және тұтынушылардың құқығын қорғау комитетінің Қарағанды облысы бойынша департаменті коммуналдық саланың проблемалық мәселелері бойынша азаматтардың қоғамдық қабылдауларын өткізеді. Тұрғындар өз өтініш-тілектерімен 14 қараша күні сағат 15:00-20:00 аралығында қаламызда Костенко көшесі 6 мекенжайы бойынша нөмірі 40 кабинетке жүгіне алады. Ардақты ағайын, бүгінге арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.